12 жасқа толған балаларға арналған. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамын байтақ даламыздай дастарханымыз, оған қойылған табиғи тағамдарсыз елестету ғиын. Әз Наурызда ең көп айтылатын тілек ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Халқымыз жаңа күннің туғанын білдіретін бұл мерекеде дастарханда тағам мол болса, сол жылы жұртшылық тоқ, елде жақсылық көп болады деп ырымдаған. Гүлшат Әбдіғали қызы 6 баланы тәрбиелеп өсірген алтын құрсақты ана, көп балалы ана, бала шағасымен көрші көлеммен ұлыстың ұлы күнін қарсы алуды жыл сайынғы жанұялық шараға айналдырған. Жылда қазақтың қазақшылығы қалқам, жылда осы көрші көлемменен Наурыз көже жасаймыз, семьяларымыз, жан жақтан немерелерім келеді, солар бәріміз бас қосып, осы қазақтың ата бабамыздан қалып келе жатқан дәстүр ғой осы. Осы дәстүрді жалғастырып келеміз енді. Кейінгі балаларға әйтеуір үлгі болады ғой деп ойлаймын енді. Осы біздің көргенімізді істейді ғой деп. Енді ұлттық тағам қазір дайындауға болады. Қазы, шұжық, ет сондай асып, көрші көлемменен қарсы аламыз, Наурыз көже ішеміз. Бір-бірімізге құтты болсын айтамыз, кіріп шығамыз. Осылай қарсы аламыз жылда-жылда басымызды қосып. Ұлыстың ұлы күнін дәстүрлі Наурыз көжесіз елестету ғиын. Ол молшылық пен тоқшылықтың, ырыс пен құттың нышаны саналады. Ырымшыл халқымыз қасиетті сандарға мол мән берген, сондықтан да оған 7 түрлі ас қосып жақсылықты ниет еткен. Әуелден көргенім осы, Наурыз көжесін ішкен істегенде әуелі суғиямыз, сонан дұс саламыз. Қазақта тары салатын еді бұрын. Қазір тары салған жоқпыз, күріш саламыз оның орнына. Сосын шамалы енді құрт саламыз, қазы қарта болса сондай саламыз ішіне. Сосын нан саламыз енді, нан енді елін қасиетті неміз ғой енді өзіміздің. Соныменен осындай көже дайындаймыз, ұлттық көже. Сарымсақовтар отбасында Наурыз мейрамы қарсаңында қазанда көже қайнаса, дастарханнан жыл бойы жент, ірімшік сынды тағам түрлері де үзілмейді. Кейіпкеріміз келіндерінің де ұлттық асты ұмыт қалдырмайтындығын алға тартады. Келіндер Наурыз көже дайындап, со көрші көлеміне өзіміз барамыз мейрамдап Наурызға. Сөйтіп, ішіп, сөйтіп қайтамыз енді. Бұл қазақтың өзі ежелгі дәстүр ғой енді ол. Жалғасып келе жатқан. Екі елдің арасын татуластыру, жамағайында жақындастыру, жақсы жайсаңдарға құрмет көрсету мақсатында елдің береке бірлігін қазақ қашанда кең дастарханын жайып, қонағасы арқылы паш еткен. Қазақтың дастарханына әркез ет, сүт, ұннан жасалған тағамдар қойылған. Оның себебі ақ болып жүрек, әрқашанда көңіліміз ақ болсын. Ақты қасиеттейді біздің қазақ. Ақты жерге де тамызмаймыз. Өміріміз ақ болсын, жүрегіміз таза болсын деген сияқты. Ет енді мынау қазақтың өзі асқазанына жақсы. Ол қазір докторды май жеме демейді. Қазақ бұрынғы аталарымыз, әжелеріміз қазық артымен ғана емделген. Ол біздің қазақша ол ет деген нәрсе ем нәрсе. Сондықтан үлкен аталарымыз қазына асап тұрып жейтін, ол кісілер бұрын ауырмаған, дәріні бұрын ата әжелеріміз көрмеген, осы қазық артаменен бәр емді, бәр ауыруды сонымен ғана емдеген. Бұл өте қасиетті ас. Ұлыс күні қазан толса, ол жылы ақ мол болар деген ұстанымды ұстаған қарашаңырақ жаңа туар жылдан жақсылыққа үмітті. Қазақтың жаңа жылы, біздің жаңа жылымыз жаңа кіріп жатыр, ал енді январда кіретін енді ол бүкіл халыққа ортақ нәрсе ғой енді. Мынау жаңа жылымыз енді осы құт береке әкелсін деп тілейміз енді. Барлық неден аулақ болып, Құдай халыққа молшылығын берсін деп. Ас адамның арқауы, ас адамның қуаты, ас тұрған жерде ауру тұрмайды. Асы жоқ алтын аяқтың алтынын алда отқа жақ деген нақыл сөздер халқымыздың ас суға мейлінше мән бергендігінің айғақ көрінісі. Халқымыз асты аса жоғары қастерлеп бағалай білген. Әлемде болып жатқан індеттен аман есен құтылып, баяғы мамырдай өмірімізге қайтадан оралайық.
Бисмиллахи рахмани рахим. Әуелі Құдай оңдасын, әулие баба қолдасын, тірліктің қилы сәтінде еш жамандық болмасын. Ақ болып бейлің кімге де, ниетің аусын дінге де, анаңды сүйсең адал бол дәмін татқан тілге де, тағдырлы ғұмыр бойыңда, жаратқан жүрсін ойыңда, тәңірге тәуба деп жүрсең, жетерсің әлі талай тойыңа. Аллаху акбар. Сенпаз болма әлінеге, өнерпаз болсаң әр қалаң, сендей бір кірпішті неге кетін кітапта бәр қалаң. Ұрпағымыздың ұлтты құндылықтарды ұлықтап, қазақы тәрбиемен сусындай өсуі ұлтымыздың рухани мұрасының кепілі. Бұл отбасында салт-дәстүрді дәріптеу басты жолға қойылған. Далада бала қаларма түсіп қаптау шанадан, аппақ қана балақан үсі біреу балапан. Келесі кейіпкеріміз жаста болса ұлттық тағамның жанашыры десек болады. Гүлнұр Кәкімбектің негізгі мамандығы оқытушы. Соңғы кезде бос уақытын ұлттық тағамдар әзірлеп, оны заманға сай безендіруге арнап, ұлттық астың ұмыт болмауына ат салысып жүр. Қазақ елінде наурыз жаңа жылдың бастауы біздің осы 22 наурызға сәйкес келеді. Сол кезде біз өзі барлығымыз жүгіріп, дастарханымызды жайып, қазақша көйлегімізді киіп, сол кезде ғана жүгіретініміз бар. Дегенмен де бұл тағамдардың барлығы әрбір қазақтың үйінде, әрбір отбасының дастарханында тұру керек деп ойлаймын. Ең алдымен біз өзіміздің салт-дәстүрімізді, осы ұлттық нақыштағы әрбір затымызды насихаттап жүруіміз керек. Бүгінгі біз білетін болсақ, біз ата-әжемізден, анамыздан үйренген болсақ, ертеңгі күні осы дәстүрді, осы ұлттық тағамды, ұлттық киімді, оның барлығында біз келер ұрпаққа өзіміздің баламызға үйретуіміз керек. Сол себептен де ата-әжемізге қарап отырмай, бізде сол мақсатта балаларымыз ары қарай білсін, көрсін, осы тағамды жегенде ол ең алдымен өзінің еліне деген сүйіспеншілігін оятсын, патриоттық бір сезімі қалыптасын деп. Тек қазір барлық балалардың барлығы фастфуд, шетелдік, шығыстық сондай нәрселерге көбірек қызығады. Сол себептен де оның арасында осы біздің өзіміздің ұлттық дәстүріміз, ұлттық тағамымыз ұмыт қалмасын деп күнделікті насихаттауға қолға алдық. Гүлнұр дәстүрлі асты дәріптеу арқылы бүгінде қосымша табыс көзін түзетіп отқан жайы да бар. Дәнді дақылдан жасалған дәмді де сәнді тәтті бұйымдарына тапсырыс берушілердің соңғы кезде саны артқан. Балаларыма жент жасаған кезде біз талқанды тек қана бір-екі жерден ғана алатынбыз. Сол кезде қалада, біздің енді Қостанай қаласында өте көп болған жоқ. Сондықтан да біз жолдасым алып келгеннен кейін одан жент жасап көрдік, және де ойлап көрдік, сатып көрейік, қалай болады екен, сұраңыз деп. Өйткені Қостанайда өзіміз таппағандықтан басқаларға да бұндай ұлттық тағамдар қажет қой, олар қайдан табады деп. Бір сондай ой келді, содан кейін статусқа қойып көрдік. Қазір өзі әлеуметтік желі жақсы болды ғой, сұраныстары қалай болады екен деп. Содан кейін қайта-қайта звондап адамдар сұрай бастады, қаншадан сатасыңдар, қалай сатасыңдар деп. Содан кейін уже сұраныс бар екенін көрдік, сосын ақырындап айналысып кеттік. Әрине, басты жұмысым менің ұстаздық болғандықтан мен ол жұмысқа көп көңіл бөлем, және ең басты жұмысым ол шәкіртті дайындау, шәкіртті оқыту. Сол себептен де сол жұмысты ең бірінші жұмысымды жасап, аяқтап болғаннан кейін ғана тапсырыстарға көшем. Ол кезінде кей күндері мүлдем ұйықтамауы мүмкін, өйткені адамдар сеніп тапсырып жасағаннан кейін оны сенімдерін ақтау керек. Және бұл бастаған ісімді енді қалдырып кетуге де болмайды жолдан. Сол себептен де бастағаннан кейін міндетті түрде үлгеруге тырысамын, уақытымды үнемдеп жеткізуге тырысамын. Және тапсырыстардың барлығын дайындап болғаннан кейін жолдасым барлығын үйлеріне жеткізіп береді тапсырыстарды. Гүлнұрдың мәзірінде шоколадты жент, бал қосылған, жаңғақ қосылған жент, қойтылған тәтті сүт қосылған құрт, ірімшіктің де бірнеше түрі бар. Женттің
Мысалы, өрік қосылған, жаңғақ қосылған, және де түрлі мейіз солардың қосқан кезде, ол дастарханға қойғанда да сәнді болып көрінеді. Және қазір біз өзі қонақ шақырғанда дастарханымызды жайып тастауға бейінбіз ғой. Сол себептен де әдемілігін одан ары қарай көрсетсін деп. Және де сол әдемілікпен қатар осы талқанның жентің дәмін сезінсін деп сондай мақсат болды. Қазір енді көп болған жоқ бұл жентпен айналысып жатқанына бір үш айдың көлеміндей болды. Бірақ әр уақыт сайын жаңадан бір жасап жатқан кезде бір нәрсені қосып, мысалы кеше жаңға қостым, одан кейін күнжутпен жасаған кезде адамдардың қызығушылығы ары қарай оянады. Яғни жаңа нәрсеге жаңаша бір көзқараспен алып соны көріп жатады дәмін. Тұтынушылардың тапсырыстарын әдемілеп безендіруге көмектесетін Гүлнұрдың кішкентай көмекшілер де бар. Әрі анасына қолғабыс, сондай ақ баланың бойына ертегіннен ұлттық тәрбиені құю құралы десе де болады. Бұл тағамдардың барлығы да бұрыннан бері өзіміздің отбасымызда, дастарханымызда тұрады күнделікті. Кішкентайымыздан анамыз барлық ірімшік, құрт, қаймақ, май осының барлығын ет тағамдарын үйде дайындап жүргендіктен оның барлығын көріп өстік. Сол себептен де бұл тағамдар бір жаңалық болған жоқ. Жолдасым осы қолдау білдіріп, ары қарай демеп отырғаннан кейін мен де қазір еркін жұмыс жасаймын. Және де үйде балаларым да көмектеседі. Кей кезінде мысалы тапсырыстар көбейіп кеткен кезде мына коробкалардың барлығын жасау, мынау нелерді жабыстыру, осының барлығы уақыт алады, қол байлайды. Сол себептен де мен өзімнің жент немесе ірімшікті жасап жатқан кезде балаларым келіп қасыма, біреуі қиып береді, біреуі жабыстырып береді, біреуі коробканы орап береді. Соның барлығын балаларым жасайды. Және де бүгінгі таңда олар осыны көріп өскеннен кейін әрине ұрпақ сабақтастығы ары қарай жалғасады деп ойлаймын. Себебі ұяда не көрсең, ұшқанда соны білесің дейді. Осы үйде дайындалып жатқан ұлттық тағам және бұл қазақтың ұлттық тағамдары екендігін күнделікті естіп көріп өскеннен кейін олар да ары қарай жалғастырып кейінгі ұрпаққа ары қарай жеткізеді деп ойлаймын. Біз бүгін ұлттық тағамдарымыздың бірі қызыл ірімшікті дайындайтын боламыз. Қызыл ірімшікті дайындаудың уақыты өте ұзақ, сол себептен де қазір бастапқы процесін көрсететін боламын. Ірімшік дайындау үшін бізге сүт және айран қажет. Сүтті 5-6 литр сүт аламыз және оның қайнағанға дейін күтеміз. Осы сүтіміз қайнап болғаннан кейін жақсылап араластырып, содан кейін бір 5 минут қайнағаннан кейін айранды құямыз. Айранды құйып, шамалы құйғаннан кейін сүттің іргенін қараймыз. Сары суы шыққаннан кейін оттың астын басып қоямыз. Оны араластырып отыру керек, себебі сүт тартылған сайын ірімшік пайда бола бастайды, және ол соңына жабысып қалмас үшін, және бір-бірінен ажырап кетпес үшін оны көпті араластыруға болмайды. Баппен ақырында араластырып отыру керек. Ірімшік 7-8 сағаттан кейін дайын болады. 7-8 сағат қайнайды, қайнағаннан кейін міндетті түрде ішіндегі қалған ірімшіктің барлығын алып, оның барлығын қалыпқа немесе тәлкеге салып, бір күнге үстін басып қоямыз. Бір күн бойы қалыпта немесе тарелкада басылып тұрғаннан кейін сіздерде осындай қызыл ірімшіктер шығуы тиіс. Және оны үстелге қою үшін дастарханға турап қойсаңыз да болады, немесе басқа да бір әртүрлі формада қойсаңыздар болады. Әз Наурыз арқашан табиғаттың түлеп, жаңа күннің бастамасы ретінде қабылданады. Бұл күні берекелі халқымыздың шаңырағында шат-шадыман мереке, көл-көсір дастархан жайулы. Бұл үйгі дәстүр озық ойлы ұрпағымыз барда кең пейілді халқымызбен бірге жасай бермек. Наурыз мерекесі құтты!